Алматы облысындағы елді мекендердің 11% ғана табиғи газды пайдаланады. Бұл республиканың өзге аймақтарымен салыстырғанда өте төмен көрсеткіш. Енді нақты жұмыстар қолға алынбақ. Бұл туралы газ және газбен жабдықтау саласындағы ұлттық оператор Қазтрансгаз акционерлік қоғамымен Алматы облысының әкімдігі бірлескен іс-қимыл меморандумына қол қойды. Өңірдегі тілшіміз Тілеуқабыл Мыңжасар әңгімелейді. Бірлескен іс-қимыл туралы меморандумның мақсаты өңірдің орнықты экономикалық өсуін қамтамасыз ету үшін газбен іркіліссіз жабдықтау және ондағы экологиялық ахуалды жақсарту. Сондай-ақ Алматы облысының газ тасымалдау және газбен жабдықтау инфрақұрылымын кеңейту жөніндегі ұзақ мерзімді тиімді ынтымақтастық көзделген. Меморандум шеңберінде Қазтрансгаз акционерлік қоғамы өңірде мотор отыны ретінде сығымдалған табиғи газды қолданысқа енгізуді де етіп отыр. Жиында аталмыш қоғамның жетісу өндірістік филиалының құрылғандығы айтылды. Ол өңірлік газдандыру жөніндегі шараларды жүзеге асыратын болады. Алматы облысында 2 миллионға жуық адам бар. Газдалмаған ауылды мекендер көп. Айтарлықтай алдымыздағы мақсат қойылған, оған бәріне жетеміз деп ойлаймыз. Жұмысымыз көп. Облыс аумағынан ең ірі транзиттік және магистралдық газ құбырлары өтеді. Соған қарамастан өңірдің газдандырылу деңгейі төмен. Қазтрансгаз осы жағдайды түбегейлі өзгертуге ниет білдіріп отыр. Біз Қазақстан халқының әл-ауқатын арттыру жөніндегі мемлекет басшысы алға қойған міндеттерді орындауға барлық күшімізді саламыз, деді акционерлік қоғамының бас директоры Қайрат Шәріпбаев. Қазір жетісу өңірінің Алматы қаласының маңайындағы ауылдарына газ жеткізу мақсатында магистралды құбырлар тартылуда. Іле және Талғар аудандарының елді мекендерін газдандыруға мүмкіндік береді. Алматы, Байсерке, Талғар магистралды газ құбыры. Сонымен қатар Алматы облысында үлкен әлеуметтік маңыздылығы бар Алматы Талдықорған магистралды газ құбырының құрылысы жүргізіліп жатыр. Бұл Талдықорған қаласы мен 700 мыңнан астам халқы бар 180 елді мекенді көгілдір отынмен қамтамасыз етеді. Ал 2020 жылға таман облыс тұрғындарының 41% табиғи газды пайдаланатын болады. Тілеуқабыл Мыңжасар, Қуаныш Түргенбаев, Алматы облысынан.